Павлодар облысында ауыл тұрғындары елді мекен жанынан сүт фермасын салуға қарсы. Айтуларынша, кәсіпкер екі ауылдың жайылымдық жерін алып қойған. Салдарынан Ақсу қаласына қарасты Қаракөл және Ребровка елді мекендерінің тұрғындары төрт түлігін жаятын жер таппай отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз біліп келді. Ақсу қаласының әкімдігі ауылдың жайылымдық жерін жеке кәсіпкерге беріп жіберген. Салдарынан Қаракөл және Ребровка ауылдарының халқы мал жаятын жер таппай отыр. Ал кәсіпкер ол жерге сүт фермасын салмақ. Жолдың ар жағына біз мал бағатынбыз. Бүкіл мен емес, мына бүкіл ауыл. Енді сол үшін мына Рубиком келіп, былтыр ма, я былтыр бастады стройкасын жайлауды алып қойды. Қазір бізде мал жаятын жер жоқ. Ал Қаракөл ауылының тұрғындары төрттілігін жайлауға апара алмай әлек. Себебі жерді жалға алған кәсіпкер айналаны түгел жыртып қазып тастаған. Амал таусылған Бұқара енді кімге шағынданарын білмейді ал. Біздің жайлауымыз бар 10 шақырым жерде. Енді ол жайлауға өту үшін мында бізде перегон деген знак тұр. Осы жерден жылда біз өтіп жүретінбіз. Қазір енді біз өз жайлауымызға да өте алмайтын боламыз. Міне көрдіңіз бе, мына жердің бәрін қазып ой қылдырып жерді. Ауыл маңындағы 2400 гектардан астам жайылым жер осыдан 5 жыл бұрын жеке меншікке берілген, бірақ содан бері пайдаланылмай бос жатқан. Тексеру жүргізген құзырлы органдар бір қатар бұлақтың бетін ашты. Халықтың өтінісі бойынша жер бақылау инспекциясы тексеріс жүргізді. Сол тексерістің қорытындысы бойынша бір участок, осы Кронс Павлодарға берілген участок заңсыз берілген деп табылды. Қазір даулы жердің мәселесі сотта қаралып жатыр, алайда кәсіпкер құрылыс жұмыстарын тоқтатпаған. Предупреждение не было никакого. Сот ісі жүріп жатқанда жұмыстарды тоқтату жөнінде ешқандай жазбаша ескерту түскен жоқ. Олар бізге заңнамаға сүйеніп ескертуі керек. Қолданыстағы заң бойынша құрылыс жұмыстары сот процесіне кедергі келтірмейді. Бір қызығы, осы дауға қатысты екі бірдей мемлекеттік орган бір-бірімен соттасып жатыр. Ақсу қаласының жер қатынастары бөлімі облыстық жер ресурстарын басқару департаментінің заңсыз берілді деген ұйғарыммен келіспейді. Енді істің ақ-қарасын сот анықтамақ. Өзгеріс Қонар, Арманекуф, Астана Таймс, Павлодар облысынан.